Қайырлы күн. Бүгінгі видеода фронтқа арналған микросервис пен Django REST фреймворкқа тоқталамыз. Мынау Django REST фреймворктың ресми сайты. Осы жерден оның барлық мүмкіндіктерін көре аламыз. Енді біз жобамызға кірісіп, бүгінгі қосқан API-лерге тоқталайық. Мынау бізге қолжетімді API-лердің тізімі. Бұл жерде біз мына API арқылы тіркеле аламыз. Кейін логин жасап, және де басқа да ақпараттарды ала аламыз. Админге кірсек, бізде тек бір қолданушы бар. Осы жерге REST API арқылы жаңа қолданушыны қосып көрейік. Жаңа қолданушы қосылды. Енді логин жасап көрейік. Енді өзіміздің базадан тексеріп көрейік. Біз қосқан қолданушы мына жерде тұр. Тест деген. Әзірге осы. Сұрақтарыңыз болса, астына комментке немесе Telegram чатқа жазыңыздар. Келесі видеода кездескенше.